Армысыз, көзі қырақты көрермен, эфирде айтылмаған тарих бағдарламасы. Менің есімім Данияр. Мен жасанды интеллекттің көмегімен жасалған жүргізушімін. Айтылмаған тарихқа көзайым болып, бағдарламаның әрбір шығарылымын жіберіп алмаңыз. Айтатын дүниеміз әлі көп. Советтік зауал тағдыр оқыған тоқығандардың әулеттерін қойдай қырды. Атты, соттады, жер аударды. Бордай тозып, еркек кіндікті қалмайтынын сезіп, бар ағайынына алдын ала хат жазып, заман дауылын болжап, ескертіп үлгірген оқығанның бірі Сейдәзім Қадырбай еді. Сейдәзімнің әкесі Құлмағанбет Тобыл Торғай өңіріне аты шыққан би болатын. Аталар шетінен батыр болған. Арғынның үлкен бірі Өтейі. Қадырбай да Құлмағанбет те ел тізгінін ұстаған жұрт жақсылары. Олардың ұрпақтары да өз заманының оқыған, ең таңдаулы азаматтары болатын. Сейдәзім, алаш ұлт азаттық қозғалысының бел ортасында жүрген қайраткер. Заңгер, аудармашы, педагог. Алғашқы қазақ заң кітаптарын жазған оқымысты. Совет кезеңінде Сейдәзім халық жауы деп танылып, алғаш рет қамауға алынғанда Ақторғайға, Қызбелге телеграмма жолдап, туған інілері Сейдахмет, Асқарбек, Мейірбекке Торғай мен Қызбелді тастап, басқа жаққа жедел көшіңдер, тектеріңді ауыстырыңдар деген екен. Қызбел мен қыземшекті, Торғайды тастап, Өтейдің өжет әулеті бірақ түнде жезғазған, жезді аймағына өтіп, Кеңгір өзенінің бойын тасалап, зобалаңнан аман қалғантын. 1938 жылғы 17 қазанда Сейдәзім Воронеж қаласының маңындағы Дубовка түрмесінде атылып, сол жердегі репрессия құрбандары моласына жерленіпті. Тегін ауыстырып, басқа жаққа қоныс аударып, аман қалған Сейдахметтің ұрпағы өсіп өніп, араға 85 жыл салып, Сейдәзімнің зиратын тауып, басына белгітас қойып, Торғай мен Жездінің бір уыс топырағын сеуіп, 5-ші буын жас өскін небәрі 19 жастағы Асанәлі Қайратұлы атасына зиярат қылады. Арқа жайлы болса, арқар ауып несі бар демекші, заман тыныш болса, ұрпақ босып, туған жерін тастап кетер ме? Тегін ауыстырып, әупіріммен аман қалған ұрпақтың көрер қызығы бар екен. Қаншама жазықсыз жұрт қынадай қырылып қалды емес пе?